көлігі ми батпаққа батып, далада қалған шетелдік туристерге жедел құтқару жасағының көмегі тиді. Кеше кешқұрым Арал ауданының Қамыстыбас елді мекенінің тұсында Франция азаматтарының жеке автокөлігі балшыққа батып қалған жөнде хабарлама түскен. Оқиға орнына жеткен жергілікті құтқарушылар шетелдік меймандарға көмектесіп, темір тұлпарды батпақтан сүйреп шығарды. Белгілі болғандай, 30 жастағы Андрен Бруно мен Матильда Кекли туристік мақсатпен микроавтобуспен ел аралап жүрген, олар медициналық көмекті қажет етпеді, ал дер кезінде көмектескен құтқарушыларға алғысын білдірді.